Жақында Backstreet Boys тобы өздерінің In a World Like This атты жаңа әндерін жарыққа шығарды. Олар бұл туындыларымен әлемдік турда өнер көрсететіндерінде атап өтті. Қазіргі таңда Азия мен Шығыс Америка елдерінде 47 концертті кеш өткізуді көздеп отыр екен. Ник Картер, біз әрбір ұнтаспадағы әндерімізді халықтың жүрегінде орын алатында етіп жазудамыз деп ағынан жарылды. Топ In a World Like This атты туындының сапасына маусым айынан бастап жұмыс жасаған. Айтпақшы, Backstreet Boys тобының 20 жылдық мерейтойларына орай, оларға сәуір айында Голливудта Аллея славы атты марапаттау бұйырды. Ең қызықтысы, топты 2005 жылы тастап кеткен Кевин Ричардсонның қайта оралуы болды.